Үшінші мегаполисте операциялық және диагностикалық ағза ішілік эндоскопияның заманауи мүмкіндіктері шебелік сағаты өтіп жатыр. Шараясында бүгін бірінші болып 61 жастағы қала тұрғынына тіліксіз операция жасалды. Мамандардың сөзінше пациенттің өт жұмысында ақау пайда болып, салдарынан одан бөлінетін сөл қанға тарап кеткен. Сондықтан ақ қалатылар науқасты аман алып қалу үшін өтіне арнайы аппарат орнатты. Ну, как мы вам продемонстрировали. Біздің онкологиялық орталықта түрлі операциялар жасалып жатады. Бүгінгі науқасымыз өттен бөлінетін сөлдің ағзасына тарап кетуіне байланысты денесінің бәрі сарғайып түсті. Сондықтан уақытша аппарат қойдық. Ол сөлді денеге таратпай табиғи түрде жұмыс жүруіне көмектеседі. Енді соны өмір бақи тұра беретін аппаратқа ауыстырдық. Бұл күрделі ота болып саналады. Сондықтан мәскеулік мықты мамандардың қатысуымен жасап жатырмыз. Науқас жарты сағатта өзіне келіп, бір жарым сағаттан соң тамақтануға мүмкіндігі болады. Бүгін жеті бірден науқасқа күрделі ота жасалды. Оған еліміздің бірнеше қаласы мен шетелден арнайы дәрігер, эндоскопистер, хирургтар, гастроэнтерологтар, онкологтар келіп конференцияға қатысып жатыр. Дәрігерлерге операция барысын онлайн бақылап қажет жағдайда ақыл кеңесімен бөлісуге мүмкіндік жасалған. РХПГ деген ретроградный панкреатик холонография осы өз жолдардың тастарына жасалатын операциялар ол жерде жасалып жүр. Бірақ эндоскопический диссекция последствием слоя деген ол заманауи жоспарлы ота. Оны пока өшірдегі эндоскопистері жасап жүрген жоқ. Соны бүгін көрсетеді. Оған біздің өшірдегі врачтар қатысат, ассистент болып, например, сосын уже болашақта өздері істейтін болады. Шебелік сабағы екі күнге созылады. Сол аралықта онкологиялық аурулардың ауыр сатысына өткен немесе алғашқы белгілері білінген 9 адамға ота жасау өзделген.